25 мың тенге үшін 7 жылға сотталды. Ақтауда сотталғандарды бопсалаған түрме басшыларына қатысты үкім шықты. Жазасын өтеушілердің жанын қоймай, ақшалай да, тауарлай да паралғандар енді өздері солардың жанына барды. Айнаколов Бахтияр Пернебаевичті Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 24-ші бабы 3-ші бөлігі, қылмыстық кодексінің 66-ші бабы 3-ші бөлігінің 1-ші тармағымен кінәлі деп танылды. 7 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Түрмеде отырғандардан пара бопсалаған орынбасар 7 жылға солардың жанына аттанып қана қоймай, бар тапқаны тәркіленіп, одан бөлек өмір бақи мемлекеттік қызметте істеу мүмкіндігінен де жұрдай болды. Әріптестерінен қалыспай, түрмеден пайда тапқан тағы бір орынбасар Қуатбеков болса, қайта оңай құтылды. Түрмедегілерден теледидар алып, делінген оған сот 3 миллион 329 мың теңге айыппұл салып, дүние мүлкін ғана тәркіледі. ГМ 172-6 түзеу мекемесі тойымсыз басшыларының арқасында бірнеше ай бұрын күллі жұртқа танылған. Мекеме басшысы Ержан Тілеулиев пен оның екі бірдей орынбасары Қуатбеков Қалдыбаев және бөлім бастығы Бақтияр Айнақұловтар жемқор деген күдікпен ұсталып, артынша төртеуі де абақтыдан бірақ шыққанды. Түрме бастығы ноутбук алды деп айыпталса, ал орынбасарлары теледидармен 25 мың теңгеге, ал бөлім бастығы 70 мың теңге пайда көріптелінген. Ал мұның есесіне олар жазасын өтеушілерге жайлы өмір уәде етіпті. Қалған екі адамға байланысты судья, басқа судья қарап жатыр. Ол да осы қылмыстық кодексінің 66-ші бабының 3-ші бөлігінің 1-ші тармағымен сол ГМ 72-де бастығының бастығы Тілеулиевке қатысты және оның орынбасары Қалдыбаевқа қатысты қылмыстық іс қаралуда. Әлі біткен жоқ. Қазіргі таңда тек қана екі қылмыстық істің шешімі табылды.